Оскар сыйлығының егері француз актрисасы Жюльет Бинош отандасымыз Самал Исламованың өнерін жоғары бағалап жетістігіне қуанышты екендігін білдірді. Астана 2-ші дүниежүзілік театр фестиваліне арнайы келген актриса Қазақстанды жақынырақ тану үшін тағы бір мәрте келуі мүмкін екендігін айтты. Ол сондай-ақ еліміздің жастарын өнерге ынталандыру үшін шеберлік сағатында өткізді. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Оскар сыйлығымен Канн кинофестивалінің алтын пальма бұтағының егері Жюльет Бинош елордаға келді. Француз актрисасы Астана театр фестивалінің құрметті мейманы, талантымен төрткүл дүниені тамсандырған Жюльет елордаға келе салысымен шеберлік сағатын өткізді. Кино өнерінің қыр-сырымен бөлісіп, өзі сомдаған рөлдерін баяндап берді. Я думаю, что в целом это бұл фестиваль мен талантты актрисаның шеберлік сағаты біздің театр кино саламыздың дамуына үлкен үлес қосады деп ойлаймын. Қазақстанның әрі-әрі өнер ұжымдары бір-бірімен тәжірибе алмасып, жаңа серпін пайда болады. Өйткені елімізде 50 шақты әртүрлі театр бар. Оларға шабыт сыйлайтын шараларды жиі ұйымдастырып тұру керек деп есептеймін. Жюльет Бинош жиналғандарға әр туындыдағы әр түрлі кейіпкердің образына қалай кіру, оны бейнесін сәтті орындап шығуды түсіндіріп, режиссердің жұмысы жайлы әңгімеледі. Сондай-ақ ол орталық коммуникациялар орталығына келіп, Қазақстан туралы ойымен бөлісті. Қазақстан елімен, халқымен енді ғана танысып жатырмын. Алғашқы әсерім керемет. Кең дала, жүзі жарқын жандар, қонақжайлық мені бәрі-бәрі қуантады. Келесі жолы келгенімде Қазақстан халқымен тереңірек танысуға уақытым болар деген үміттемін. Астана шаһарының өте ауқымды да көрікті сәулеті барын көріп отырмын. Жалпы бұл фестиваль рухани жаңғыру бағдарламасы мен елордамыздың 20 жылдығын мерекелеу аясында өткізіліп жатыр. Астана театр фестивалі әлемдік театр ұжымдары өнер көрсететін мәдени ауқымды шараға айналды. Азамат Бейбітұлы, Альбина Әшім, Қазақстан ұлттық арнасы.